Дәл қазіргі уақытта Шымкент қаласының аумағында су тасқыны жағдайы тұрақты. Дегенмен бұл айда Қазгидрометтің хабарлауынша жауын шашын мөлшері нормадан көп жауады деп болжанып отыр. Бұл туралы Шымкент қаласы төтенше жағдайлар департаменті бастығының орынбасары баяндады. Айтуынша тасқын суды қабылдау үшін су қоймалары жеткілікті дейді. Сондай-ақ апатты жағдайлардың алдын алу үшін бірқатар жұмыстар жасалынып, арнайы жоспарлар ұйымдастырылған. Яғни табиғат тосын мінез танытса, департамент және азаматтық қорғау мүшелерінің қызметтері күшейтілген түрге өткізіледі екен. Департаменттің дағдарыс жағдайлар орталығында азаматтық қорғау мүшелерінің кезекшілік ететін штабы ұйымдастырылып, үйлестіру жұмыстары уақытылы атқарылады дейді. Қала аумағында 10 гидротехникалық құрылыс бар. Оның 9-ы жарамды, біреуіне жөндеу қажет етіледі. Авариялық немесе иесіз құрылыс жоқ. Сонымен қатар қалада 4 ірі өзендер мен 27-ден астам қала каналдары ағады. Жалпы су қоймаларын толуы бүгінгі таңда 6%-дан 70%-ға дейін құрайды. Бүгінгі тасқын суларды қабылдау үшін су қоймаларындағы қорлар қажеттілігі жеткілікті, өзендердегі судың деңгейі ортадан төмен. Су тасқының кезінде төтенше жағдайларды жою үшін департаменттің күш құралдары дайындыққа келтірілді. Жалпы саны 160 адам, 17 бірлік техника әртүрлі мақсаттағы, 17 қайық және 38 мотопомпа әзірлікке келтірілді.